Шай адам өмірін ұзартуға көмектеседі ме Шайды біреу зиян десе енді біреу пайдалы дейді екі жақтың да уәжі бар кейде қайсысына сенерімізді білмей кетеміз дегенмен америка құрама ұлттық денсаулық сақтау институты шайдың зияны бар ма әлде жоқ па деген сауалдың жауабын табу үшін бұрын соңды болмаған ірі зерттеу жұмысын жүргізіп шай пайдалы деген қорытындыға келді мамандар ұлыбританияның биобанкінде сақталған 500 мүн адамның деректерін талдап шай ішуді әдетке өмірі оны ішпегендермен салыстырғанда ұзағырақ болған шамамен ғымыр жасы 13%-ға пайызға ұзарған адамдар көп болған көрінеді бұл әзірше әлемдегі ең үлкен зерттеу жұмысы ағылшындар өте шай шайқұмар келеді сондықтан ағылшындардың дерегі зерттеуге алынған ғалымдар шайдың құрамында антиоксидант дәрумендер мол болатынын айтады бұлар адам денсаулығын әсіресе иммунитетін жақсартып жақсы холестеринді көбейтеді артериалды қан қысымын реттеп қандағы қан деңгейін түсіретін көрінеді ағылшындар күніне 100 миллион кесе шай ішеді бірақ қазір әлемде шайдың орнына кофе басып келеді Кейін горпақ кофеман болып барады бір айта кетерлігі шайды тағаммен емес бөлек отырып ішкен көбірек пайдалы деседі ал сіз шәйді тамақтан кейін 1-2 сағаттан кейін барып ішесіз бе төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мақты болсын